Кепкен қамырдан өте ерекше кешкі ас дайындаймыз. Бұл бізде моңғол халқының ұлттық тағамдарының бірі, нан қуырдақ деп аталады екен. Бүгін жасап көргенмін. Өте дәмді болып шықты және сіздерге де рецептін ұсынып отырмын. Алдымен табаға майды құйып қыздырып аламыз. Кейін оның үстіне майдалап туралған етті және пиязды салып, бетін жауып, ешқандай араластырмай шамамен 5 минуттай қуыратын боламыз. 5 минуттан кейін ашып араластырамыз және татымына қарай тұз қосып, бетін жауып, баяу отта шамамен 40 минуттай бұқтыратын боламыз. Енді қамырын дайындаймыз. Ол үшін салқын суға жұмыртқаны және тұзды қосып араластырамыз. Кейін соңында ұнды 2 бөлікпен қоса отырып, мантыға не болмаса бешбармаққа илеген сияқты қамыр илеп аламыз. Қамырды 15 минуттай тындырып алғаннан кейін бірде 2 бөліктерге бөліп, әрқайсысын жайып шығатын боламыз. Орташа қалыңдықты жайып аламыз. Қатты жұқа да не болмаса қалың болып кетпегені дұрыс. Кейін осындай 4 бөлікке бөліп аламыз және әр бөлікті қызып тұрған құрғақ табада кептіріп аламыз. Яғни екі жағын пісірмей, осылай кішкене ғана кептіріп алсақ жеткілікті. Кейін осы қамырларды ұзынша осындай бөліктерге бөліп аламыз. Оның үстіне май жағып, барлығын араластырып аламыз. Сол уақытта біздің етіміз де пісіп қалды. Еттің үстіне кішкене ғана ыстық су құйып, оның үстіне қамырларымызды салып шығамыз және ешқандай да араластырмай крышкасын жауып, шамамен 7 минутта пісіріп алатын боламыз. Осымен біздің кешкі асымыз дайын, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Баршаңызға ас болсын.